Алматыда Оразалы Досбосынов атындағы жас ақындар орталығы ашылды. Шараға белгілі ақын жазушылар мен айтыскер ақындар қатысты. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетіндегі жастар жылы аясында қолға алынған жоба төл өнерімізді жаңғыртып, айтысты жастар арасында кеңінен насихаттауға бағытталған дейді ұйымдастырушылар. Сонымен қатар жас ақындардың суырып салма қабілетін шыңдау үшін елдің 30-ға жуық жоғары оқу орнынан 50-ден аса айтыскер аламан додаға түспек. Алдыңғы буын өкілдері осындай алаңдарда шеберлігін шыңдай түсетін жас ақындардан үлкен үміт күтетіндерін жеткізді. Бұл енді айтыс жас әріпбиядыр деген заманда соның бір көрсеткіші сияқты. Айтысқа қосылатын жас қайраткерлерді сынаудың алаңы, соларды үлкен жолға шығарып салу алаңы.